Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін бізде видеода подписчик Инстаграмға жинау, соны көрсететін боламын. Мен алдын видеолар түсіргенмін және ортада ұзақ уақыт тоқтап қалдым істемей, өте ұзақ уақыт өтті. Мінекей, мен қайтадан приложениені қолданып бастадым. 150 000 қалған еді менде, қайтадан 157 000 қылып 2 күнде жинап алдым. Одан да жылдам істеуге болады, бірақ кейде Инстаграм адамдарды ағып қояды, берген подписчиктерді қайтадан. Соларды бүгін мен сіздерге қалай подписчик жинау керек екенін, болады екенін көрсетсем. Мінекей, кіресіздер осындай приложение, Топ Фоллоу. Топ Фоллоу бағдарламасын тартасыздар. Мен сіздерге ссылкасын қалдырамын, сол жерден тартасыздар. Андроидқа или айфонға кіресіздер. Кірген жерде промокод дегенге терсеңіздер, 200 монета береді. Ол F0 E3 SB 2 S деп тересіздер, сіздерге промокод береді. Бұл менің кодым, өзіме қолданылмайды. Және де ежедневный бонусқа кіресіздер. Осыны бассаңыздар, сіздерге бонус береді. Мұнда кіресіздер, задачкаға кіресіздер. Ең бастысы, мынаны подпискаға қоясыздар және де старт дегенді басасыздар. Сонда, мінекей, монета жиналып жатыр. Мен сізге қазір қалай қолданатынын көрсетемін. Мінекей, кәне, жетерлік. Осылай кіресіздер. Мына жерде сіздерде жоқ болады ештеңе. Мінекей, өзім обновить етейін. 157 633 подписчик бар. Қайтадан өзім былай өзіңіздің аккаунтыңызды тересіз. Так, с осылай тересіздер өздеріңіздікін. Және сіздерде қанша монета бар, мысалы, сол монетаңызға қарай подписчик таңдайсыз. Мінекей, менде қазір уақытын көрейін. Уақытына кіретін болсам, опа, кішкене ошибка болып тұр менде. Кейде осылай көрсетпей қалады, осындай моменттер болып тұрады. Мінекей, 10 минут алдын соңғы подписчик, а, жоқ, міне, жоғарыда бар екен, 3 минут алдын кіресіздер, осылай тересіздер, 10 подписчик кетті. Мына үстіне бассаңыздар, кете береді осылай. Кішкене баяу жұмыс істейді. 39 қазір көрсетеді подписчик, қарап тұрыңыздар. Обновить етеміз. Мінекей, 2 минут обновить етсе, қазір секундтарда көрінуі мүмкін. Осылай подписчик жинайсыздар. Видеоның соңына дейін көрген болсаңыздар, сіздерге үлкен рахмет. Сіздерден лайк және подписка күтемін. Және де өзімнің подписчиктеріме мен кристалл ойнатамын. Мінекей, осындай кристалл. Оны мен Инстаграмыма жазсаңыздар, екінші аккаунтым бар, менің аккаунтыма кірсеңіздер, сонда жазасыздар. Қандай задание істеу керек екенін айтамын. Өте оңай задание, орындайсыздар. Мен сіздерге бонус немесе подписчик немесе кристалл беретін боламын. Сол видео соңына дейін жетті. Менің немді қолданыңыздар, промокодымды. И мықты деген подписчиктеріме мен постоянно кристалл беріп отыратын боламын. Рахмет үлкен. Сіздерден подписка, лайк, комментарий күтемін. Түсінбеген нәрселеріңізді жазыңыздар комментарийге. Подписка жасаңыздар. Рахмет.